Шамалған бекетіндегі жаңа қазақ орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Бүгінгі сынып сағатымыздың тақырыбы елі сүйген, елін сүйген елбасы. Нұрсұлтан Назарбаев 1940 жылы 6 шілдеде Алматы облысының Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылында Әбіш пен Әлжанның отбасында дүниеге келген. Оған әке-шешесі Нұрсұлтан деп ат қойды. Сәбиге ат таңдаудың өзі жатқан бір хикаяға айналды. Тойға жиналған ағайын туыс түрлі есімдерді тұс-тұстан айтып жатты. Ең ақырында жаңа туған ұлдың әжесі Мырзабала мынандай ұсыныс жасады. Менің сүйікті немерем екі бірдей есімді алып жүрсің. Оның аты Нұрсұлтан болсын деді. Нұрсұлтан Назарбаев 1991 жылы желтоқсанның 1-інде тұңғыш рет Қазақстан Республикасы президентінің жалпы халықтық сайлауы өтті. Сайлау нәтижесінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев басым дауыспен жеңіске жетті. 1995 жылы сәуірдің 29-ында жалпы халықтық референдум нәтижесінде Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өкілеттілігі 2000 жылға дейін ұзартылды. 1999 жылы қаңтардың 10-ында өткен жалпы халықтық сайлаудың нәтижесінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 79,78% дауыс алып Қазақстан Республикасы президенті болып қайта сайланды. 2005 жылы желтоқсанның 4-інде сайлаушылардың 91,5% дауысын алып Қазақстан Республикасы президенті болып қайта сайланды.